15-ші қаңтардан бастап сырттан кіретін автокөліктерге бақылау күшейтілген еді. Қалаға кіретін барлық жолдарда жылжымалы экологиялық бекеттер кезекшілік етіп, темір тұлпарларды жіті тексеруде. Түтіні будақтаған көлік иелеріне айыппұл салып, тіпті жүргізуші куәлігінен де айырып жатыр. Егер жүргізуші бірінші рет ереже бұзса, 2 айлық айыппұл салынады, ал екінші рет 5 айлық айыппұл төлейді. Үшінші рет көлік иесінің жүргізуші куәлігі алынып, сотқа жолданылады. Экологтардың сөзінше, Алматыға күніне 200 мың автокөлік кірсе, соның 200-ден астамы үйлеріне айыппұл арқалап кетеді. Себебі ауаға зиянды токсин шығаратын ескі көлік мінгені былай тұрсын, тұлпарының сыртын жуып тазалауға ерінетіндер көбейген. Сондықтан қаланың тынысын жақсартып, көркін түзеу үшін Алматының айналасына 13 жылжымалы экологиялық бекеттер қойылған еді. Ол бекеттерде 30 жол сақшысы тәулік бойы қызмет етеді. Қазіргі таңда айыппұл сомасы, салынған айыппұл сома 56 миллионнан астам. Оның ішінде жаңа айтып кеткен 15664 хаттаманың ішінде 9894 хаттама мына Алматы қаласының аумағына басқа жаңағы Алматы облысы болсын, басқа Қазақстан басқа облыстарынан келген көліктерге толтырылды. Экобекеттерге халықаралық стандарттағы мета деп аталатын құрылғы орнатылған. Ол көліктен шығатын түтіндегі зиянды заттар мен олардың мөлшерін тексереді. Құрамындағы улы көрсеткіш 1,5%-ға жетсе, көлік иесі айыппұл төлейді. Сондықтан да әрбір жүргізуші көлігінің инжекторлары мен жанармай сүзгісін уақытылы тазалап, қадағалап отыру керек. Арай Айып, Рашид Шүкірәлиев, Алматы телеарнасы.